Достар, дауысым естіліп тұр ма? Кішкене жел болып тұр, айып етпеңіздер. Айтайын деген мәселем, желтоқсан құрбаны болған Ләззат Асанованың анасы Алтынай Қауметқызы Асанова апамыз өзінің қызына арнап естеліктер жинақтап, бір кітап шығарған. «Ақ жазықтың ақ маңдай аруы» деген. Сол кітап қажет еді маған, таппай жатырмын. Егер білсеңіздер, қай жақтан сатып алуға болады немесе сол кісінің туыстарын, иә, Алтынай Асанова апамыздың туыстарын, жақындарын білсеңіздер, маған байланысқа шықсаңыздар. Сол кітапты алу қажет болып тұр. Ол кітап негізінен санаулы, иә, санаулы данада шыққан шығар деп ойлаймын. Сондықтан ондай құнды кітаптарды сақтап қалуымыз керек. Бар болса, баспагерлерге жалпы бір құлақтарына алтын сырға, сондай бір құнды кітаптарды, иә, естелік кітаптарды көбейтсек, қайтадан басып шығарсақ деген ой, ниет. Алдағы уақытта да біздің ұрпақтарымыз іздейтін тұлғалар, іздейтін кісілер деп білемін ол кісілерді. Өйткені жастай қыршын болып кеткен, осы тәуелсіздігімізді алуымызға себеп болып жастай қыршын кеткен апаларымыз да негізі олар. Жаңа айтқанымдай, тағы да бір қайталап өтейін, сіздерге өтініш: егер сол кісінің туыстарын танысаңыздар, жақындарын, маған байланысқа шықсаңыздар немесе комментарийге жазсаңыздар, мен өзім шығамын. Сол кітапты алу қажет болып тұр. Іздеп жүргеніме біршама уақыт болды, негізі таппай жүрмін, шыны керек. Рахмет баршаңызға, ассалаумағалейкум.